Алматыда көлік қағып кеткен 5 жасар баланың ата-анасы кінәлі жүргізушіні тауып, әділ жазалауды сұрайды. Еске сала кетейік, оқиға кеше түске дейін болған. Тұрғындардың айтуынша, баланы айналма жолда қағып кеткен жүргізуші еш көмек көрсетпестен ізін суытты. Бүлдіршіннің бас сүйегі зақымданған. Оған осы уақытқа дейін бірнеше операция жасалды. Баланың туыстары куәгерлердің көмегінен үмітті. Хотелось бы, чтобы нашли, наказали. Кінәлі азамат табылып, жазаланғанын қалаймыз. Жауапкершілікке тарту керек. Баланы дәрменсіз күйде қалай қалдырып кеткен? Түсіне алар емеспін. Жүрегі бар ма өзінің? Мына өтпелі көше. Елді мекен тұрғындары түгел осы жермен жүреді. Бір жолақты жол екенін білдіретін белгі қойса болар еді. Алматы облысының Шелек ауданының барлық жүргізушілері осы аумақпен жоғары жылдамдықпен жүріп өтеді. Бұған шыдау мүмкін емес.